Қарағанды облысының әкімі Қазақмыс және Қармет компаниялармен меморандумға отырды. Енді аталған алпауыт компаниялар жұмысшыларын тамақтандыру, қажетті өнімдерді жергілікті өндірушілерден алуға міндеттелді. Негізгі мақсат отандық кәсіпкерлерді қолдау. Бұл туралы облысқа жұмыс сапармен барған премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова айтты. Вице-премьер аудандарға барып, мемлекеттік бағдарлама аясында атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова алдымен Бұқар-Жау ауданында болып, мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асу барысымен танысты. Ауыл медицинасын дамыту жобасымен Самарқанд елді мекенінде дәрігерлік амбулатория жақында халық игілігіне тапсырылмақ. Ескі ғимараты бірнеше жыл бұрын өртеніп кеткен еді. Енді ауыл дәрігерлері жаңа нысанда 1300 тұрғынға қызмет көрсетеді. Жалпы бағдарламамен облыста 92 медициналық нысан салу жоспарда. Енді бұл ғимараттың ішінде қазір лаборатория болады енді. Содан кейін дәрігерлік қойма, физкабинет ашылайын деп жатыр. Содан кейін көп деген еді кабинетті. Ана жақта түгі үш комната алғана неде отырдық сөзіде. Шалғайдағы жұртқа шарапаты тиіп тұрған бағдарламаның бірі ауыл аманаты. Үкімет басшысының орынбасары бағдарлама қатысушыларымен кездесті. Петровка ауылының тұрғыны Темірлан Қанатов өз жобасын қорғап жеңілдетілген несие алған. 11 сауын сиыр сатып алып, сүтін фабрикаға өткізіп отыр. Қазір түскен табыспен несиені өтей бастаған. Қаншадан төлеп отырсың енді ай сайын? Ай сайын? Ай сайын емес, жылына бір рет. Жылына бір рет деп қанша? 800 мың там с копейками. Жоқ, нормально. Тамара Дүйсенованың қатысуымен өткен жиында осы ауыл аманаты бағдарламасының тиімді тұстарымен іске асу барысы айтылды. Ауылдықтар қолға алған ерекше жобалар таныстырылып, басқарма басшылары мен әкімдерге алда атқарылатын жұмыстар түсіндірілді. Былтыр жоба аясында 456 шағын несие беріліп, 639 жұмыс орны ашылған. Сондай-ақ жиында облыс әкімі өңірдегі ірі екі компаниямен меморандумға қол қойды. Құжат негізінде компаниялар жұмысшыларына қажетті азық-түлікті жергілікті ауыл шаруашылығы өндірушілерінен алуға міндеттелді. Облыстың өзіндегі де мүмкіндіктерді пайдалануды қарастыру керек екенін айтты. Қазір Қарағанды облысы Қармет және Қазақмыс үлкен мекемелерімен меморандумға отырды. Онда 60 мыңнан астам жұмысшылар жұмыс істейді. Оларға бір реттік тамақ беріліп жатыр. Соларға берілетін тамақтың облыстың ауыл шаруашылығын алу мәселесі қарастырылды. Жалпы екі мекеме 10 миллиардтан артық өздерінің жұмыскерлеріне тамақ сатып алады екен. Үкімет басшысының орынбасары өңір спортын дамыту мәселесі бойынша да жиын өткізді. Туризм және спорт вице-министрі Серік Жарасбаев жоспарлы өзгерістер туралы баяндады. Алдағы уақытта балалар мен жасөспірімдер спорт мектептеріне жан басына шаққандағы қаржыландыру жүйесі енгізіледі. Бұл болашақ чемпиондарды дайындайтын мектептердің әлеуетін арттыруға ықпал етеді. Алғашқы пилотты жоба Теміртаудағы спорт мектебінде жүзеге асады. Сметалық қаржыландыру болса, ол әрине барлық балалар жасөспірім спорт мектебінің жағдайына жеткіліксіз болып тұр. Жалақысы төмен, мына жаңағы жастарға бара алмайды, сонымен қатар мына жабдықтар, құрал жабдықтарды сатып ала алмайды. Ендігі жаңа модельді енгізу бойынша біз жан басына қаржыландыру бойынша модельге енгісек, сол ең басты мәселе. Тамара Дүйсенова жауаптыларға өңір экономикасының әлеуетін арттырып, тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға бағытталған жұмысты жүйелі жүргізуді тапсырды. Мемлекеттік бағдарламаларды тиімді жүзеге асыра отырып, президент өз жолдауында айқындап берген басымдықтарды назарға алуды жүктеді. Руслан Нұрланұлы, Сайран Аханбаев, Зарина Зұлпықар, Қарағанды облысы, 24 кезет.